Күздің соңғы айы еді. Қарағандының шетіндегі жазушылар саяжайын таңғы тұман тағы да ақ көрпедей басып жатқан. Қайыңдардың сарғайған жапырағы дымқыл жерге үнсіз төгіліп, түнгі жаңбырдың иісі бүкіл көшені алып кеткен. Бұл жердің өз заңы бар еді. Мұнда кез келген адам үй сала алмайтын. Кезінде кеңес дәуірінде атақты ақындар мен жазушыларға арнайы бөлінген саяжай болатын. Талай танымал қаламгердің қаламынан туған шығармалар дәл осы көшелерде дүниеге келген десетін. Жергілікті жұрт бұл жерді ерекше құрметтейтін. Бірақ 90-шы жылдар келгенде бәрі өзгерді. Аштық, жұмыссыздық, инфляция. Біреулер бір үзім нанға зар болып жүргенде, енді біреулер санаулы жылдың ішінде дәулетті адамдарға айналып шыға келді. Ақша бұрынғы атақтан да, дипломнан да, лауазымнан да жоғары тұра бастады. Сол себепті жазушылардың көбі амалсыздан өз жерлерін сатып жатты. Ал сатып алушылардың кім екеніне ешкім мән бермейтін болды. Ақшасы болса жеткілікті. Сол күні саяжай басқармасының кеңсесіне бұрын ешкім көрмеген әйел кіріп келді. Бөлмеші бір сәтке тына қалды. Қара түсті ұзын пальто, иығына жарасқан жібек орамал, сәнді сөмке, тік жүрісі. Жанарына қараған адамның өзі көзін тайдырып әкеткісі келеді. Әйел ешкімге жымимады, ешкіммен амандаспады. Тек айналасына бір рет көз жүгіртіп шықты. Сол бір қарастың өзінде әлде бір үстемдік жатқандай еді. Осы ма? Деді ол баяу ғана. Даусы көтеріңкі емес, бірақ бәрі естіді. Жиналысты жүргізіп отырған төраға орнынан тұрды. «Я, біздің кооператив». Әйел үнсіз басын изеді. Жұрт бір-біріне қарап қойды. «Осы өзі кім? Қайдан келген?» «Байдың қатыны шығар». «Әлде министрдің туысы ма?» Күбір-күбір көбейе түсті. Әйел олардың ешқайсына назар аудармады. Құжаттарын үстелге қойып, «Менің атым Зере», деді. Осы бір ауыз сөзден кейін тағы тыныштық орнады. Төраға құжаттарды асықпай қарап шықты. Қарағанды қаласы, жеке кәсіпкер, шаштараздар желісінің иесі. Жиналғандардың жүзіндегі таңданыс одан сайын ұлғайды. 90-шы жылдардың басында бірнеше шаштараздың иесі болу, екінің бірінің қолынан келе бермейтініс. Төраға жөткірініп алды. «Біздің кооперативке кірудің өз тәртібі бар». «Біремін». «Кіру жарнасы бар». «Қанша?» Төраға көзілдірігін түзеп қойды. 3000 ақш доллары. Бөлмеші қайта гу ете қалды. Ол кезде бұл ақшаға Қарағандыдан бірнеше пәтер алуға болатын. Көпшілік әйелдің бас тартып кететін күтті. Бірақ Зере қабағында шытпады. «Болды ма?» «Я». «Ақшаны бүгін төлеймін». Төрағаның өзі тосылып қалды. Жұрттың жүзіне қызғаныш, аралас таңданыс ұялады. Бір қария ақын күрсініп жіберді. «Біз өмір бойы кітап жазып таппаған ақшаны мына ел бір-ақ күнде шығарып отыр». Біреулердің намысына тиді. Біреулердің қызғанышын оятты. Біреулердің қорқынышын. Ал Зере үшін олардың ешқайсының пікірі маңызды емес еді. Ол терезеден сыртқа қарады. Сарғайған ағаштардың арасында ескі, қирай бастаған үйлер көрініп тұр. Бір кезде осы жерде елдің мақтаныштары тұрған. Енді сол үйлердің иелері жоқ. Уақыт бәрін жеңген. Зере ернін болар болмас жымқырды. Адам емес. Уақыт қана бәрінен күшті екен. Бірақ ешкім оның бұл ойларын білген жоқ. Сол күні кеште қарай саяжайдағы ең үлкен жер телімі сатылды. Сатып алған Зере. Бір апта өтпей құрылыс техникасы ағылды. Крандар келді, экскаваторлар келді. Күн сайын жаңа жүк көліктері кіріп жатты. Ауылдың адамдары кешкісін қақпа сыртына жиналып, ішке сығалап тұратын болды. Сарай салып жатыр дейді. 3 қабат болады екен. Бассейн де бар көрінеді. Жер төресінде жеке кинотеатр болады дейді. Әңгіме күн сайын көбейе берді. Бірақ ешкім бір нәрсені білмейтін. Зере бұл үйді өзі үшін емес, өмір бойы қарыздармын деп санайтын бір адам үшін салып жатқан еді. Сол адам туралы ол ешкімге тіс жармаған. Тіпті
аты да аталмаған. Ал арада бірнеше ай өткенде, Қарағандыдағы ең бай адамдардың бірі саналатын әлгі адамның көлігі дәл осы үйдің алдына келіп тоқтайды. Көліктен түскен ер адам қақпаға ұзақ қарап тұрады. Үйдің терезесінен Зере де оны үнсіз бақылап тұр еді. Екеуі арада ұзақ жылдар өтсе де, бір-бірінің жанарын бірден таныды. Бірақ олардың кездесуі қуаныш емес, өмір бойы жазылмайтын жараның басталуы екенін ол кезде ешқайсысы білмеген еді. Адамның тағдыры бір күнде өзгермейді. Ол жылдар бойы үнсіз жиналады. Жүректің түбіне батып жатқан бір тамшы мұң, бір тамшы сағыныш, бір тамшы қорқыныш ақырындап үлкен дарияға айналады. Зеренің тағдыры да дәл солай басталған еді. Ол бай болып туған жоқ. Керісінше, өмір оның маңдайынан сипаған емес. 1933 жылдың қақаған қысында Қарағанды облысының Нұра ауданына қарасты шағын ғана ауылда қыз бала дүниеге келді. Әкесі оған Зере деген ат қойды. Қызым елдің зердесі болсын деген екен. Сол кезде ешкім бұл қыздың тағдыры бүкіл әулеттің тағдырынан да ауыр боларын білген жоқ. Зере бесікке бөлінген үйде күлкі көп еді. Әкесі аудандық атқару комитетінде қызмет атқаратын. Анасы мектепте мұғалім болатын. Екеуі де білімді, елге сыйлы жандар еді. Үйлерінен қонақ үзілмейтін. Кешке қарай домбыраның үні шығатын, ән айтылатын, күлкі естілетін. Зере өзін дүниедегі ең бақытты қыз санайтын. Арада 5 жыл өтті. Зере енді мектеп табалдырығын аттаған. Ал дәл сол жылы анасы ұл босанды. Бүкіл үй қуанышқа бөленді. Әкесі нәрестені қолына алып тұрып, бұл менің шаңырағымның иесі болады деді. Балаға Самат деген есім берілді. Сол күннен бастап Зере өзінен 5 жас кіші бауырын құшағынан түсірмейтін. Анасы сабаққа кеткенде Саматты тербететін Зере. Әкесі жұмыста жүргенде ойын ойнататын Зере. Бесігін тербетіп отырып ерте қайтатын да өзі. Самат болса, әпкесінің дауысын естісе болды. Жылауын қоятын. Тіпті анасының емес, әпкесінің иісіне үйреніп алған еді. Жылдар өте берді. Бірақ көп ұзамай дүниені қара бұлт басты. Соғыс басталды. Ауыл үстінде бұрын соңды болмаған үнсіздік орнады. Ер адамдар бірінен соң бірі майданға аттанды. Бір күні кешке әкесі әскери киімін киіп, үйдің төрінде үнсіз отырды. Анасы көз жасын көрсетпеуге тырысып, самаурынға қайта-қайта су құйып әлек. Ал кішкентай Самат ештеңе түсінбейді. Әкекесінің тізесіне мініп алып ойнап отыр. Зере ғана бәрін сезді. Баланың жүрегі кейде үлкен адамның жүрегінен де бұрын сезеді. Сол түні ол ұйықтай алмады. Таң ата әкесі есіктен шығарда Зерені бауырына басты. Шырағым? Иә, әке. Ініңді ешқашан жалғыз қалдырма. Зере үнсіз басын изеді. Ертең есейесің. Сонда осы сөзімді ұмытпа. Қыз көз жасын тыя алмай. Әке, тез келіңізші. Әкесі ештеңе демеді. Тек қызының маңдайынан сүйді. Сол сүйгені. Соңғы рет екен. Бірнеше айдан кейін қара қағаз келді. Ерлікпен қаза тапты. Бар болғаны 2 жол. Адамның тұтас өмірі 2 жолға сыйып кеткен. Анасы сол күні алғаш рет қатты жылады. Ал Зере жыламады. Ол Саматты құшағына қысып алып үнсіз отырған. Бала ештеңе түсінбейтін. Әкем қашан келеді? Деп қайта-қайта сұрай беретін. Зере әр жолы. Көп ұзамай келеді. Батыр болып келеді. Саған сыйлық алып келеді, деп жұбататын. Өзі де сол өтірікке сенгісі келетін. Бірақ тағдыр мұнымен тоқтамады. 1943 жылдың көктемінде ауылға эвакуация туралы бұйрық келді. Ауыл тұрғындарын қауіпсіз өңірге көшіру басталды. Темір жол вокзалы адамға лық толды. Жүк, айқай, жылаған балалар, қоштасқан адамдар. Әркім өз жанын сақтап қалуға асығып жүр. Анасы бір қолымен Саматты көтеріп, екінші қолымен Зерені жетектеп келеді. Пойызға мінуге санаулы минут қалған. Бір кезде
Аспанды қақ жарып ұшақтың үні естілді. Басында ешкім мән берген жоқ. Бірақ келесі секундта құлақ тұндыра жарылыс бүкіл вокзалды шайқалтты. Адамдар жан-жаққа қаша бастады. Жер дірілдеп кетті. Түтін аспанға көтерілді. Зере анасының қолынан айырылып қалды. Апа! Апа! Жауап болмады. Ол Саматты құшағына қысып, түтіннің арасымен анасын іздеп жүгірді. Көз алдына тек адамдардың аяқтары ғана көрінеді. Айқай, жылаған үн, от, түтін. Сол сәтте оның аяғы бір нәрсеге сүрінді. Төмен қарады. Жерде жатқан адамның орамалы таныс еді. Зере дірілдеп барып шөкере қалды. Орамалдың астында анасы жатыр еді. Қозғалмай. Самат ештеңе түсінбей, «Апа, тұршы, үйге қайтайықшы», деп анасының иығынан тартқылай бастады. Ал Зере алғаш рет жан даусымен айқайлап жіберді. Оның сол айқайы кейін өмір бойы жүрегінен өшпейтін жараға айналатынын. Екеуін балалар үйіне апара жатқан бейтаныс адамдарда. Жылап отырған Саматта. Тіпті Зеренің өзі де ол кезде білмеген еді. Соғыс адамды бір-ақ күнде қартайтып жібереді. Кеше ғана анасының етегінен ұстап жүрген бала, бүгін бір үзім нан үшін үлкендермен қатар кезекке тұрады. Кеше ғана әкесінің иығында асыр салған қыз, бүгін інісін арқалап, тағдырмен арпалысады. Зере дәл осылай ерте есейді. Жарылыстан кейін аман қалғандарды жүк көлігіне тиеп әкетті. Ешкім ешкімнің қайда бара жатқанын білмейтін. Бірінің үстінде қан, бірінің қолы таңулы. Бірінің жанында ата-анасы жоқ. Жүк көлігінің бұрышында Самат Зеренің құшағында ұйықтап қалған. Жылап-жылап шаршаған. Кішкентай қолымен әпкесінің көйлегінен мықтап ұстап алған. Зере оның саусақтарын жайлап сипап отырды. «Мен бармын. Мен ешқайда кетпеймін». Ішінен қайта-қайта осы сөзді қайталай берді. Бірақ өмір адамның уәдесін тыңдамайды. Кешке қарай олар үлкен кірпіш ғимараттың алдына тоқтады. Қақпаның үстінде қара тақтай ілулі тұр екен. Балалар үйі. Зере бұл сөздің мағынасын толық түсінбесе де, жүрегі әлденені сезді. Ішке кірген бойда балаларды бір-бірлеп тіркей бастады. Жасы, аты-жөні, туған жері. Туыстары бар ма? Зере бәріне жауап беріп тұрды. Ал Самат үндемейді. Әлі күнге дейін анасын іздей береді. Апа қайда? Үйге қашан барамыз? Зере үнсіз ғана оның басынан сипады. Бір кезде екі тәрбиеші келді. Бірі Саматтың қолынан ұстады. Мынаны ұлдардың тобына апарыңдар. Екіншісі Зеренің иығына қолын қойды. Сен қыздардың бөліміне барасың. Зере бірден түсінбей қалды. Інім қайда кетеді? Ұлдар бөлек тұрады. Жоқ. Ереже солай. Самат әпкесінің қолынан айырылғанын сезіп шошып кетті. Апа, Зере, мен қорқамын. Зере оны құшақтап алды. Жоқ, біз бірге боламыз. Тәрбиеші тағы тартты. Қызым, жібер. Болмайды. Ол кішкентай. Біз бірге тұрамыз. Самат та әпкесінің мойнынан құшақтап жібермей қойды. Баланың жылаған даусы бүкіл дәлізді жаңғыртып жіберді. Зере, мен тастама. Зере де бар күшімен бауырын құшақтай түсті. Ешқайда жібермеймін. Ол менікі. Ол жалғыз қалмайды. Балалар үйінің дәлізінде мұндай көріністі бұрын ешкім көрмеген еді. Басқа балалар үнсіз қарап тұр. Кейбірі жылап жіберді. Тәрбиешілердің өзі не істерін білмей қалды. Саматтың тырнағы әпкесінің көйлегін жыртып жіберді. Бірақ ол босатқан жоқ. Зере де босатпады. Осы кезде жасы үлкендеу тәрбиеші келді. Ол біраз үнсіз қарап тұрды. Сосын баяу ғана. Бұларды ажыратпаңдар. Бұлар бір-бірінен айырылса, екеуі де өліп қалады деді. Бөлме іші тына қалды. Сол күні балалар үйінің ережесі алғаш рет бұзылды. Зере мен Саматты бір топқа қалдырды. Сол түннен бастап Зере ана болды. Ол 8 жаста еді.
Таңертең Саматты жуындыратын. Тамағын алдымен соған беретін. Өзі аш қалса да, нанның үлкен бөлігін інісіне ұстататын. Қыстың суығында жалғыз жылы көрпені Саматтың үстіне жабатын. Ал өзі жұқа пальтомен бүрісіп ұйықтайтын. Түн ортасында Самат шошып оянса, «Зере» деген бір ауыз сөзі жеткілікті еді. Зере бірден көзін ашатын. «Мен осындамын. Ұйықтай бер». Самат әпкесінің алақанын ұстап жатып, қайта ұйықтап кететін. Ал Зере терезеден айға қарап ұзақ отыратын. Сол кезде ол алғаш рет өзіне серт берді. Қандай күн туса да, Саматты ешкімге жылатпаймын. Ол ешқашан жетім екенін сезінбейді. Тіпті менің бар өмірім соған кетсе де. Ол кезде 8 жасар қыздың бұл серті, жарты ғасырдан кейін өз тағдырын күл талқан ететінін ешкім білген жоқ. Ал дәл сол түні. Балалар үйінің есігінің сыртында екі бейтаныс адам олардың аты жөнін сұрап тұрған еді. Соғыс аяқталуға жақындағанымен, жетім балалардың жүрегіндегі соғыс әлі біткен жоқ еді. Балалар үйінде күндердің айырмашылығы шамалы болатын. Таң атады, қоңырау соғылады. Суық сумен жуынады. Бір тілім қара нан, бір кесе сұйық көже. Кешке дейін жұмыс, түнде тағы аш ұйқы. Бірақ Зере үшін мұның бәрінен де маңызды бір ғана адам бар еді. Самат. Самат ауырмай өсу керек. Самат тонбау керек. Самат жыламау керек. Зере күн сайын осы 3 оймен оянатын. Өзі аш болса да, нанын екіге бөліп, үлкен бөлігін інісіне беретін. Самат байқап қалмасын деп, өзі су ғана ішіп қоятын. Түнде суық күшейгенде, жалғыз жылы көрпені тағы да Саматқа жауып, өзі еденге төселген жұқа көрпенің үстінде бүрісіп жататын. Таңертең аяқтары көгеріп тұратын. Бірақ ол оған мән бермейтін. Бір күні Самат ауырып қалды. Қатты қызуы көтерілді. Балалар үйінде дәрі жоқтың қасы. Тәрбиеші өзі жазылып кетер деп қолын бір сілтеді. Ал Зере түні бойы көз ілмеді. Шүберекті сулап, Саматтың маңдайына басады. Қайта ауыстырады. Тағы басады. Бала сандырақтай бастады. «Апа, кетпеңдер. Қорқамын». Зеренің жүрегі қарс айырылды. Ол алғаш рет Құдайға жалбарынды. «Я Алла, әкемді алдың, анамды алдың. Енді Саматты алмашы. Оның орнына мен ал». 8 жасар қыздың сол дұғасын ешкім естіген жоқ. Бірақ таң ата Саматтың қызуы түсе бастады. Көктем келгенде балаларды аулаға жұмысқа шығаратын. Бір күні үлкен балалар Саматты мазақтай бастады. «Ей, жетім, сен қыздың етегіне тығылып жүрсің. Өзім жүре алмайсың ба?» Самат үндемеді. Басын төмен түсіріп тұрды. Осы кезде Зере жүгіріп келді. Өзінен үлкен 2 баланың алдына тұра қалды. «Тағы бір рет ініме тиіссеңдер? Не істейсің? Менен жаман адам болмайды». Ол мұны сондай салқын дауыспен айтты. Үлкен балалардың өзі үндемей қалды. Сол күннен кейін ешкім Саматқа қол көтерген жоқ. Өйткені бәрі бір нәрсені түсінді. Саматқа жету үшін әуелі Зереден өту керек. Жылдар өте берді. Соғыс аяқталды. Бірақ олардың ата-анасы оралмады. Бір күні балалар үйіне 2 адам келді. Бірі орта жастағы әйел. Екіншісі еңселі ер кісі. Олар ұзақ отырып құжат қарады. Сосын директор Зере мен Саматты шақырды. «Балалар, сендерді іздеп жүрген туыстарың табылды». Самат қуанып кетті. «Үйге қайтамыз ба?» Зере үнсіз тұр. Оның жүрегі әлденеден секем алды. Әйел өзін таныстырды. «Мен Раушан апайларым боламын. Ал мынау Ғабит ағаларың. Әкеңнің немере туыстарымыз». Раушан апай екеуіне ұзақ қарап отырды. Көзінен жас шығып кетті. «Әкең марқұм, сендерді бізге аманаттап кеткен еді. Кешігіп қалдық. Кешіріңдер». Самат жүгіріп барып Раушан апайдың құшағына кірді. Ал Зере орнынан қозғалған жоқ. Ол бұрынғыдай ешкімге сене алмайтын болып қалған еді. Құжат рәсімдеу бірнеше күнге созылды. Ақыры директор балаларды шығарып салып тұрып, «Енді өз үйлерің болады. Бақытты болыңдар», деді. Самат мәз. Ал Зере соңғы рет балалар үйіне бұрылып қарады.
Осы қабырғалардың арасында оның балалығы қалып бара жатты. Ол енді ешқашан бала болмайтынын іштей сезді. Бірақ ең ауыр сынақ әлі алда еді. Раушан апай оларды ауылға алып келген соң, кешкі шай үстінде Ғабит ағай күтпеген сөз айтты. Екеуіңді бірге асырау қиын болады. Саматты біз алып қалайық. Ал Зерені басқа туыстарға береміз. Үй іші тып-тыныш болып кетті. Самат ештеңе түсінбей әпкесіне қарады. Ал Зере баяу ғана орнынан тұрды. Оның жүзі аппақ болып кеткен еді. Ол терең дем алып, өмірін өзгертетін сөзді айтуға дайын тұрды. Кешкі шайдың буы енді ғана басылған. Ескі ағаш үйдің іші тым-тырыс. Сыртта күзгі жел терезені тарсылдатып тұр. Самат ештеңені түсінбей, бірде Раушан апайға, бірде Зереге қарап қояды. Ал Зере үнсіз тұр. Ғабит ағай сөзін тағы қайталады. Қызым, ренжіме. Заман қиын. Бір баланы бағудың өзі оңай емес. Екеуімді бірге асырауға шамамыз келмейді. Раушан апайда ауыр күрсінді. Біз сендерді айырғымыз келмейді. Бірақ қолдан келмейді. Самат әлі кішкентай. Ал сен бойжетіп қалдың. Саған басқа туыстарың қарайды. Зере олардың сөзін соңына дейін тыңдап тұрды. Жыламады. Даусы да дірілдемеді. Тек Саматқа бір қарады. Бала ештеңе түсінбесе де, жаман нәрсе болып жатқанын сезіп отыр. Көздері жасқа толып кеткен. Апай, біз қайда барамыз? Зере оның қолынан ұстап алды. Сосын үлкендерге бұрылды. Біз ешқайда бөлінбейміз. Ғабит ағай орнынан қозғалды. Қызым, сен әлі баласың. Өмірді түсінбейсің. Жоқ. Өмірді сіздерден ерте түсіндім. Үйдің іші қайта үнсіз қалды. Зере сөзін жалғастырды. Әкем кеткенде, мен Саматты құшақтап қалдым. Анам өлгенде, мен Саматты құшақтап қалдым. Балалар үйінде де, мен оны ешкімге берген жоқпын. Оның әр сөзі пышақтай қадалып жатты. Енді де бермеймін. Самат жылап жіберді. Кішкентай бала әпкесінің белінен құшақтап алды. Мен Зеремен кетемін. Мені тастама. Раушан апай көз жасын сүртіп отыр. Ғабит ағай терең күрсінді. Біраз уақыт ешкім сөйлемеді. Ақыры ол баяу ғана. Жарайды, бірге қаласыңдар деді. Самат қуанып әпкесіне жабысты. Ал Зере алғаш рет ішінен жеңіл тыныс алды. Бірақ дәл сол күні ол тағы бір шешім қабылдады. Бұл шешім оның бүкіл өмірін өзгертетін еді. Сол түнде Самат ұйықтап кеткен соң, Зере терезе алдында ұзақ отырды. Қарағандының қара аспанында жұлдыздар әлсіз ғана жылтырайды. Ауылдың шамдары анда-санда ғана көрінеді. Зере алғаш рет болашағын ойлады. Егер мен әлсіз болсам, Самат тағы жетім қалады. Егер мен кедей болсам, Самат тағы жоқшылық көреді. Жоқ, мен бай боламын. Өте бай боламын. Ешкімге алақан жаймаймын. Самат өмір бойы ештеңеден тарықпайды. Бұл бала қиял емес еді. Бұл ант болатын. Өмірін жалмайтын ант. Уақыт өте берді. Раушан апай оларды қолдан келгенше жеткізді. Өзі тігін тікті. Көршілердің киімін жөндеді. Түннің бір уағына дейін шам сөнбейтін. Зере де қарап отырмайтын. Үйдің бүкіл тірлігі соның мойнында. Су тасиды, отын жарады, тамақ әзірлейді. Саматтың сабағын оқытады. Өзі мектепке барады. Кейде түнгі 2-ге дейін кітап оқиды. Ұйқыдан бұрын ғана көз ілінеді. Бірақ бір ретте шағым айтқан емес. Самат болса күннен күнге әпкесіне бұрынғыдан да қатты байланып бара жатты. Мектептен келе сала. Зере қайда? Зере үйде ме? Зере аш па деп сұрайтын. Егер Зере көршіге кетсе, бүкіл көшені аралап іздейтін. Раушан апай кейде күліп. Ей, сен ертең үйленсең не істейсің? Әйелің қызғанып жүрмей ме? Самат бірден жауап беретін. Мен ешқашан Зерені тастамаймын. Бұл сөзді бәрі баланың аңғалдығы деп қабылдады. Бірақ кейбір сөздер тағдырдың аузымен айтылады. Сол кезде ешкім байқамады.
Саматтың Зереге деген сүйіспеншілігі күннен күнге бауырлықтан әлдеқайда терең, әлдеқайда тәуелді сезімге айналып бара жатқан еді. Ал Зере, ол мұны әлі аңғармаған болатын. Адамды жоқшылық екі түрлі етеді. Бірін сындырады, бірін шыңдайды. Зере екінші жолды таңдады. Ол күн сайын айнаға қарап тұрып өзіне бір ғана сөз айтатын. Ешқашан кедей болмаймын. Бұл байлыққа деген ашкөздік емес еді. Бұл қайтадан жетім қалудан қорқу болатын. Жылдар сырғып өте берді. Соғыс артта қалды. Ел еңсе тіккей бастады. Қарағандының көшелерінде жаңа үйлер салынып, шахталар қайта жұмыс істеді. Адамдар бейбіт өмірге үйреніп келе жатты. Ал Зере үшін өмір бұрынғысынша Саматтың айналасына ғана айналатын. Самат мектепке барды. Үстіндегі киімі өзгелерден таза. Сөмкесі бүтін. Аяғындағы етігі жыртық емес. Мұның бәрі Зеренің арқасы еді. Өзі болса ескі пальтосын жылдан жылға жамап киіп жүрді. Раушан апай талай рет: «Қызым, өзіңе де бір көйлек алып ал». «Жоқ апа, маған керегі жоқ. Саматтың оқуына жинайық», осындай жауапты еститін. Бір күні Раушан апай жұмыстан қайтқанда, қолында ескі қайшы мен тарақ бар еді. «Мұнаны ал». «Не істеймін? Мен шаштаразда жұмыс істеймін ғой. Саған үйретемін». Зере алғашында таңғалды. «Менен шаштараз шыға ма?» Раушан апай жымиды. «Қызым, әйелдің ажарын өзгерту де өнер. Егер осыны меңгерсең, ешқашан аш қалмайсың». Бұл сөз Зеренің жүрегіне бірден жетті. Содан бастап, кешкілік үйдің бір бұрышы шағын шаштаразға айналды. Алғашында қуыршақтың шашын қиды. Кейін Раушан апайдың шашын реттеді. Сосын көрші әйелдер келе бастады. «Раушан, ана қызымның қолы жеңіл екен. Шашымды бұрынғыдан әдемі қылып жібертті. Тағы келемін». Зере үндемей тыңдайтын, бірақ іштей қуанып жүрді. Өйткені алғаш рет еңбегінің бағасын көрді. Арада бірнеше жыл өтті. Зере мектепті үздік бітірді. Ал Самат та зерек болып өсті. Кітапты көп оқитын. Естігенін бірден жаттап алатын. Мұғалімдері: «Бұл баладан бірдеңе шығады, қолдау керек», деп айтып жүрді. Зере мұндай сөзді естіген сайын ерекше қуанып кететін. Өйткені бұл өзінің еңбегінің жемісі секілді көрінетін. Бір күні Самат мектептен көңілсіз келді. «Не болды?» Самат үндемеді. Біраздан кейін ғана: «Ертең экскурсияға барамыз. Бірақ ақша сұрап жатыр». «Бармай-ақ қояйын», деді. Зере ештеңе демеді. Тек күлімсіреген болды. «Сен барасың. Ақшасы табылады». Самат сенбегенде қарады. «Қайдан?» «Ол жағын маған қалдыр». Сол түні Зере ұйықтамады. Үйдегі жалғыз күміс сырғасын қолын алды. Бұл сырғаны анасы көзі тірісінде таққан. Өзінде қалған жалғыз естелік. Зере ұзақ қарап отырды. Сосын орамалға түйіп, таң ата базарға кетті. Кешке үйге қайтқанда сырға жоқ еді, бірақ қолында ақша болды. Ертеңіне Самат ештеңеден тарықпай, барлық балалармен бірге экскурсияға аттанды. Ол ақшаның қайдан келгенін сұрамады. Ал Зере анасының соңғы көзін сатып жібергенін ешкімге айтпады. Уақыт өте келе Зеренің аты бүкіл ауданға жайылды. Шашты жақсы қиятын қыз. Қолы өте жеңіл. Қарапайым болса да, алғамы ерекше. Әйелдер бір-біріне айтып жүретін, кейде кешке дейін кезек үзілмейтін. Ал тапқан ақшаның бір тиынын да өзіне жұмсамайтын. Бәрі Саматтың оқуына, Саматтың киіміне, Саматтың болашағына. Бірақ Зере байқамаған бір өзгеріс бар еді. Самат есейіп келе жатты. Бойы әпкесінен асып кеткен. Дауысы жуандай бастаған. Бірақ бір әдет өзгермеді. Кешке үйге келсе, ең бірінші: «Зере қайда?» деп іздейді. Жұрт мұны бауырмалдық деп қабылдайтын. Бірақ кейбір үлкендердің көзі басқа нәрсені аңғара бастаған еді. Мұна баланың әпкесіне деген байланысы тым ерекше емес пе? Бұл сөз әзірге жай ғана күмән болатын. Бірақ сол күмән
Жылдар өте келе тұтас бір әулеттің тағдырын күл талқаден ететін, алапат дауылға айналатынын ешкім әлі білмейтін еді. Уақыт адамды өзгертеді. Кеше ғана қолына қайшыны әрең ұстайтын Зере, енді Қарағандыдағы ең шебер жас шаштараздардың біріне айналды. Оның алдына келетін әйелдердің саны күннен күнге көбейіп жатты. Зеренің қолы жеңіл. Шашыңды қиып қана қоймайды, көңіліңді де көтеріп жібереді. Осындай сөздер ел арасына тарап кеткен. Бірақ Зере үшін мақтаудың бәрі бос еді. Оның ойында жалғыз ғана мақсат болатын. Саматты адам қылу. Самат мектепті алтын медальмен тәмамдады. Сол күні үйге қуанып кірді. Зере, мен оқуға түсем. Зере оның қуанышын көріп, көзіне еріксіз жас алды. Бұл өзінің жеңісі секілдеді. Қай мамандықты таңдайсың? Самат иығын көтерді. Білмеймін. Бірақ шет тілдерін жақсы көрем. Зере ойланып қалды. Онда педагогикалық институтқа түс. Ертең тіл білетін адамдардың заманы келеді. Самат әпкесіне әрдайым сенетін. Сондықтан еш қарсылық білдірген жоқ. Сол жылы Зере де оқуын жалғастырып, шаштараз ісін кәсіби меңгере бастады. Қаладағы сән орталығында тәжірибеден өтті. Ол кезде сән әлеміне жаңа үлгілер келе бастаған. Қысқа шаш, иыққа түсетін каре, заманауи үлгілер. Зере әр жаңа әдісті тез меңгеретін. Шеберлері оның қабілетіне таң қалатын. Сенің көзің ерекше көреді. Басқалар шаш көреді. Сен адамның болмысын көресің. Бірақ Зере ешқашан мақтанған емес. Көктемнің бір күні. Институттың дәлізінде ол бір жігітпен танысты. Есімі Талғат. Болашақ әскери дәрігер. Ұзын бойлы, сымбатты, салмақты сөйлейтін. Бірден көзге түсетін азамат еді. Алғашында олар жай ғана амандасып жүрді. Кейін кітапханада қатар отырып кітап оқитын болды. Бірте-бірте ұзақ әңгімелер басталды. Талғаттың сөзі көп емес, бірақ әр айтқанның салмағы бар. Зере алғаш рет өз ойын біреумен бөлісе бастады. Бір күні Талғат: сен өмір бойы тек өзгені ойлайсың ба? Әлде өзің үшін де өмір сүресің бе? Деп сұрады. Зере үнсіз қалды. Бұл сұрақты оған ешкім бұрын қоймаған еді. Біраздан кейін ғана: менің өмірімнің мәні інім, деді. Талғат күлімсіреді. Бір күні өз бақытыңды да ойла, әйтпесе кеш қаласың. Зере бұл сөзді күлкімен қабылдағандай болды. Бірақ жүрегінің бір түкпіріне сақтап қойды. Күндер өте берді. Талғат пен Зере бір-біріне үйреніп қалды. Кейде театрға барады, кейде орталық саябақта серуендейді. Кейде үнсіз отырып кітап оқиды. Оларға сөздің өзі көп қажет емес еді. Зере алғаш рет өзін жай ғана әйел ретінде сезіне бастады. Тек Саматтың әпкесі емес, өз алдына арманы бар қыз екенін ұққандай болды. Бір кеште Талғат Зерені үйіне дейін шығарып салды. Үйдің ауласына келгенде ұзақ үнсіз тұрды. Сосын жай ғана: Зере, мен сені жақсы көремін. Болашағымды сенімен бірге елестетемін. Зеренің жүрегі атқақтап кетті. Ол мұндай сөзді алғаш рет естіп тұр. Бір сәтке бүкіл әлем тоқтап қалғандай болды. Жауап беруге батылы жетпеді. Тек төмен қарады. Ал Талғат бәрін түсінді. Ол Зеренің қолын ақырын ғана ұстап: мен күтемін. Қанша уақыт болса да күтемін, деді. Сол түні Зере ұйықтай алмады. Жүрегі бұрын соңды болмаған сезімге толы еді. Бірақ дәл сол түні үйдің екінші бөлмесінде Самат та көз ілмей жатты. Ол әпкесінің үйге кеш келгенін алғаш рет көрген болатын. Және жүрегінде өзі түсіне алмайтын бір ауыр сезім пайда болды. Кейде адам өміріндегі ең ауыр шайқас сыртта емес, өз жүрегінің ішінде өтеді. Зере дәл сондай күндерді бастан кешіріп жатты. Бір жағында өмірінде алғаш рет жүрегін елжіреткен Талғат. Екінші жағында өзі өсірген, өз қолмен жеткізген Самат. Ол екеуінен де айырылғысы келмейтін. Бірақ тағдыр адамға бәрін бірдей бере бермейді. Талғат үйге жиі келетін болды. Раушан апай оны бірден ұнатып қалды.
Балам, әдепті екенсің. Әке-шешең жақсы тәрбие берген екен. Талғат күлімсіреп. Ең бастысы, Зерені ренжітпесем болды. Раушан апай Зереге қарап жымиятын. Қызым, бақытың келіп тұр. Қолынан жіберіп алма. Зере үндемейтін, бірақ жүзіндегі жылылық бәрін айтып тұратын. Самат болса күннен күнге тұйықтала берді. Бұрын институттан келген бойда әпкесіне күнінің қалай өткенін айтып беретін. Енді үнсіз. Тамақ ішеді, кітап оқиды. Сосын бөлмесіне кіріп кетеді. Зере мұны шаршағандық шығар деп ойлады. Алайда мәселе әлде қайда терең еді. Самат алғаш рет өмірінде біреуді қызғана бастаған. Бір кеште Талғат үйге гүл алып келді. Бұл Зереге арналған алғашқы гүл шоғы болатын. Раушан апай мәз болып: «Ей қызым, үйдің іші гүлдің иісіне толып кетті ғой», деп күліп жүр. Ал Самат болса гүлге ұзақ қарап тұрды. Кенет орнынан тұрып сыртқа шығып кетті. Зере артынан барды. Самат аулада жалғыз отыр екен. Не болды? Ештеңе. Бір нәрсе мазалап тұр ғой. Самат біраз үндемеді. Сосын жай ғана: «Сен тұрмысқа шығасың ба?» деді. Зере жымиып: «Әлі ештеңе шешілген жоқ». Самат басын төмен түсірді. «Шықпа». Зере таңырқап қалды. Неге? Самат жауап бере алмады. Өзі де себебін білмейтін. Тек жүрегі қысылып тұрғанын сезетін. Күндер өте берді. Талғат бір күні батыл шешім қабылдады. Ол Зеренің қолын сұрауға келді. Раушан апай қуанып кетті. Міне шүкір, осы күнді де көрдік. Үйде қарапайым дастархан жайылды. Шай ішіліп отыр. Талғат сөз бастады. Мен Зерені өмірлік жарым еткім келеді. Рұқсаттарыңызды сұрай келдім. Раушан апай көзіне жас алып: «Ризамын балам», деді. Сол сәтте ғана бәрі Саматқа қарады. Ол үнсіз отыр еді. Жүзі бозарып кеткен. Бірнеше секундтан кейін орнынан тұрып: «Мен қарсымын», деді. Үй іші бірден тына қалды. Раушан апай ашуланып: «Сенің не айтып отырғаныңды білесің бе?» Саматтың даусы дірілдеп шықты. «Егер Зере кетсе, мен жалғыз қаламын». Талғат алғаш рет Саматқа ұзақ қарады. Сол қараста бәрін түсінгендей болды. Бұл жай ғана бауырдың қызғанышы емес еді. Бұл өмір бойы қалыптасқан тәуелділік болатын. Зере де үнсіз қалды. Өйткені дәл осы сәтте ол екі адамның ортасында тұрғанын анық сезінді. Бірі өз бақыты, бірі өз өмірінің мәні. Ал дәл сол түні Талғат Зереге соңғы рет кездесуге шақырып, оның тағдырын мәңгі өзгертетін сөз айтпақ болып жүрген еді. Көктемнің соңғы кешеді. Қарағандының орталық саябағында алма ағаштары гүлдеп тұрған. Жеңіл самал гүлдің жұпар иісін бүкіл аллеяға таратып, айнала ерекше тыныштыққа бөленген. Зере дәл осы тыныштықтың алдында тұрған дауылды әлі сезбеген еді. Талғат оны бұрынғы кездесетін орындарына шақырған. Ескі субұрқақтың қасына. Зере келгенде Талғат әлдеқашан күтіп тұр екен. Қолында гүл жоқ. Бүгін ол әдеттегіден де салмақты көрінді. Келдің бе? Зере басын изеді. Екеуі біраз уақыт үнсіз жүрді. Кейде үнсіздік мың сөзден де ауыр болады. Зере, мен саған соңғы рет сұрақ қояйын деп шақырдым. Зере жүрегінің дүрсілін анық естіп тұрды. Талғат тоқтады. Сен менімен бірге өмір сүргің келе ме? Зере бірден жауап бере алмады. Көз алдына Самат елестеді. Балалар үйіндегі суық түндер. Бір үзім нанды бөліскен күндер. Саматтың қызуы көтерілген түні. Мені тастама, деп жылаған кішкентай бала. Осы көріністердің бәрі бір сәтте жүрегінен өтті. Талғат оның ойын оқып тұрғандай еді. Тағы да Самат па? Зере үнсіз басын изеді. Зере, бір нәрсені түсін. Сен оған әпке болдың, ана болдың, әке болдың. Бірақ сен енді өз өміріңді де сүруге тиіссің. Зере баяу ғана. Ол менсіз өмір сүре алмайды, деді. Талғат терең күрсінді. Жоқ. Ол үйренеді, әр адам үйренеді. Бірақ сен оған үйренуге мүмкіндік бермей жүрсің.
Бұл сөз Зеренің жүрегіне қадалды. Өйткені ол мұндай шындықты бұрын ешкімнен естімеген. Ертең біз үйленсек, Самат жалғыз қалмайды. Біз бірге қараймыз. Ол да өз өмірін құрады. Сен де бақытты боласың. Зере көзін жұмып тыңдап тұрды. Осы сөздердің бәрі дұрыс екенін жүрегі сезеді. Бірақ басқа бір дауыс оған тыныштық бермей тұр. Саматты ешқашан тастамаймын. Бұл бала кезінде берген ант еді. Анттан аттау оған сатқындықпен бірдей көрінді. Талғап қалтасынан кішкентай сақина шығарды. Күн сәулесі оған түсіп жарқ ете қалды. Мен сені асықтырмаймын. Бірақ бүгін жауап беруің керек. Зере сақинаға ұзақ қарады. Ол сақинада өзінің болашақ өмірін көргендей болды. Жылы отбасы, балалар, бақыт, махаббат. Бәрі қол созым жерде тұрғандай. Тек бір ғана қадам жетпей тұр. Сол сәтте алыстан бір таныс дауыс естілді. Зере! Екеуі жалт қарады. Самат. Ол ентігіп жүгіріп те жатыр екен. Маңдайынан тер сорғалап тұр. Әпкесінің алдына келіп тоқтады. Сені бүкіл қаладан іздедім. Үйге қайтайықшы. Саматтың жүзіне қараған Зере тағы да баяғы кішкентай жетім баланы көрді. Өзіне тығылатын, өзіне ғана сенетін, қорғансыз баланы. Ал Талғат болса бәрін үнсіз бақылап тұрды. Бірнеше секунд ешкім сөйлемеді. Ақыры Зере қолындағы сақинаны Талғатқа қайта созды. Даусы әрең шықты. Кешір. Талғат көзін жұмып алды. Ол дәл осы жауапты күткен еді. Бірақ бәрібір ауыр тиді. Бұл сенің соңғы шешімің бе? Зере ернін тістеп. Иә. Мен Саматты жалғыз қалдыра алмаймын. Талғат басын изеді. Ол ешқандай реніш айтпады. Ешқандай өкпе білдірмеді. Тек сақинаны қалтасына салып қойды. Онда бақытты бол, Зере. Ол артына бұрылып жүріп кетті. Бірде бір рет артына қарамады. Зере орнынан қозғала алмады. Ол дәл сол сәтте өзінің махаббатын емес, өзінің бүкіл әйелдік бақытын шығарып салып тұрғанын сезді. Самат үндемей әпкесінің қасына келді. Үйге қайтайық. Зере оның қолынан ұстады. Екеуі үнсіз үйге қарай беттеді. Бірақ сол түні Талғат әскери қызметке өз еркімен кету туралы өтініш жазып жатқан еді. Ал бұл қоштасу олардың соңғы кездесуі болып қалатынын ешқайсысы әлі білмейтін. Талғат кеткен күннен кейін Зере өзгеріп кетті. Сырт көзге ештеңе байқалмайтын. Бұрынғыдай күлімдейді, бұрынғыдай жұмысқа барады. Бұрынғыдай Саматтың жағдайын сұрайды. Бірақ оның жүрегінде бір есік мәңгіге жабылып қалған еді. Ол сол есікті ешқашан қайта ашпауға бел буды. Арада бірнеше ай өтті. Бір күні ауылға қара қағаз келді. Раушан апай хатты оқып отырып, үнсіз қатып қалды. Қол дірілдеп кетті. Зере хатты алып оқыды. Талғат. Әскери борышын өтеу кезінде ауыр жараланып, госпитальда көз жұмған екен. Зеренің жанары бұлдырап кетті. Ол үнсіз сыртқа шықты. Үйдің артындағы ескі теректің түбіне барып отырды. Көзінен жас ақты. Бірақ дауыс шығарған жоқ. Өйткені өмір оны үнсіз жылауға әлде қашан үйретіп қойған еді. Сол күні кешке ол Талғаттың өзіне сыйлаған жалғыз кітабын қолына алды. Ішкі бетінде бір ғана сөйлем жазып тұр екен. Егер бір күні мен болмай қалсам, өз бақытыңнан бас тартпа. Зере кітапты кеудесіне қысып ұзақ отырды. Бірақ тағдырдың ең ауыр әзілі сол еді. Ол дәл осы сөзді орындай алмады. Сол күннен бастап Зере өзін түгелдей жұмысқа арнады. Таң атпай тұрады. Кеш батқанша адамдардың шашын қияды. Жаңа үлгілерді үйренеді. Қарағандыдағы атақты шеберлердің қасына барып тәжірибе жинайды. Біртіндеп оның аты қалаға жайыла бастады. Зере қиған шаш ұзақ уақыт сәнін жоғалтпайды. Қолы ерекше, талғамы мықты. Клиенттері көбейді, табысы да артты. Бірақ ол өзіне бір көйлек те сатып алмады. Тапқан әр тиыны Саматтың болашағына жұмсалатын. Самат та студент атанды. Шет тілдері факультетінде оқитын. Ағылшын тілін өзгелерден тез меңгерді.
орысша, қазақша, кейін неміс тілінде үйрене бастады. Ұстаздары таңғалатын. Бұл баланың есте сақтау қабілеті өте күшті, болашағы зор. Зере осы сөздерді естіген сайын жүрегі елжірейтін. Әкемнің арманы орындалып келеді, деп ойлайтын. Бір күні Самат кешке үйге кешігіп келді. Бұрын мұндай болмайтын. Зере есік алдында күтіп отыр екен. Қайда болдың? Достармен. Қандай достар? Самат қысқа ғана жауап берді. Институттағы жігіттер. Бірақ Зере оның өтірік айтып тұрғанын бірден сезді. Саматтың жүзінде бұрын болмаған бір өзгеріс бар еді. Көзінде әлде бір қуаныштың табы байқалады. Соңғы кездері ол айна алдында ұзақ тұратын болды. Жаңа жейде сұрайды. Жақсы әтір іздейді. Шашын да өзгеше қойғызады. Раушан апай мұны байқап, біздің Самат жігіт болып қалыпты ғой. Әлде бір қызға көңіл ауып жүр ме, деп күліп қойды. Самат қысылып қалды. Ал Зере ішінен белгісіз бір мазасыздық сезінді. Өзі де түсінбейді, неге екенін. Бірақ жүрегі әлденені алдын ала сезгендей болды. Күндердің бірінде Самат үйге ерекше көңілді келді. Кешкі ас үстінде үнсіз отырып қалды да кенет: «Апа, мен саған бір адамды көрсеткім келеді», деді. Зере күлімсіреп: «Көрсет, қашан?» Самат сәл ойланып: «Әзірге ерте, бірақ уақыты келеді». Осы сөзден кейін Зеренің жүрегінде бұрын соңды болмаған үрей оянды. Ол алғаш рет өзінен: «Саматтың өмірінде менен басқа біреу пайда болса, мен не істеймін?» деп сұрады. Жауап таба алмады. Ал ол кезде Саматтың жүрегіне махаббаттың алғашқы ұшқыны түсіп үлгерген еді. Бірақ ол қыздың кім екенін Зереде, Раушан апайда ешкім әлі білмейтін. Ал дәл сол қыз Зере мен Саматтың арасындағы ең үлкен қасіреттің басталуына себеп болатынын тағдыр әлдеқашан жазып қойған еді. Уақыт өз дегенін жасайды. Кеше ғана жетімдер үйінде бір үзім нанды бөліскен бала бүгін бой жетіп үлкен өмірге қадам басады. Ал жүрек, ол ешқашан уақытқа бағынбайды. Самат институттың соңғы курсында оқып жүрген. Тілдерді ерекше меңгерген үшін ұстаздары оны аудармашылық жұмыстарға жиі жіберетін. Шетелдік мамандар келгенде де түрлі жиындарда да Саматты шақыратын. Бұл оған аздап табыс табуға мүмкіндік берді. Ал 90-шы жылдардың табалдырығы жақындап келе жатқан. Ескі жүйе әлсіреп, жаңа заманның лебі сезіле бастаған кез. Бір күні институт кітапханасында Самат бір қызбен танысты. Есімі Таңшолпан. Қарапайым киінген. Сән қуып жүрмейтін. Бірақ сөйлеген сөзі салмақты. Өзі аспирантурада оқиды. Ғылыми жұмыспен айналысады. Кітаптан бас алмайтын жан. Саматқа ең алғаш ұнағаны оның сұлулығы емес, ақылы еді. Екеуі кітап туралы сағаттап сөйлесе алатын. Тарих туралы дауласа алатын. Шет тіліндегі шығармаларды түпнұсқадан бірге оқитын. Самат бұрын ешкіммен бұлай сөйлесіп көрмеген. Бір күні кешке үйге келгенде жүзі ерекше жадырап тұрды. Зере бірден байқады. Не болды? Ештеңе. Бір жақсы жаңалық бар сияқты ғой? Самат жымиып қойды. Бүгін бір қызбен ұзақ сөйлестім. Зеренің жүрегі бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Бірақ сыр бермеді. Қандай қыз? Өте ақылды, сабырлы, көп оқиды. Аты Таңшолпан. Зере үнсіз тыңдап отырды. Іштей өзін жұбатты. Жай ғана таныстық шығар. Арада бірнеше апта өтті. Самат Таңшолпан туралы жиі айта бастады. Ол бүгін ғылыми баяндама жасады. Бүгін екеуміз кітапханаға бардық. Ол маған француз жазушыларын таныстырды. Зере күлімсіреп тыңдайды. Бірақ әр әңгіменің соңында жүрегіне кішкентай бір ине қадалғандай болатын. Өзі де оның себебін түсінбейтін. Бір күні Самат: «Апа, сен Таңшолпанмен таныссаң деймін», деді. Зере бірден келісті. «Шақыр». Демалыс күні Таңшолпан үйге келді. Үстінде қарапайым көк көйлек, бетіндегі жеңіл ғана күлкі. Үлкенге құрметпен сәлем берді. Раушан апай бірден ұнатып қалды. «Қызым, тәрбиелі екенсің». «Рахмет, апа». Зере болса қызды үнсіз бақылап отырды. Таңшолпан сұлу емес, бірақ жүзінен мейірім төгіліп тұр.
Сөйлеген сайын білімділігі байқалады. Көзіне тіке қарайды. Өтірік сөйлемейді. Зере ішінен жаман қыз емес деп ойлады. Бірақ дәл сол сәтте өз жүрегінің түбінде әлдебір қызғаныштың ұшқыны пайда болғанын байқамады. Таңшолпан кеткен соң Раушан апай мәз болды. Самат дұрыс қыз тауыпты. Мінезі жақсы. Білімді. Осындай қыз келін болса, арман жоқ. Самат үнсіз күліп отыр. Ал Зере терезеге қарап кеткен. Көшеде күздің алғашқы жапырақтары ұшып жүр. Ол кенет Талғаттың сөзін есіне алды. Бір күні өз бақытыңды ойла. Бірақ ол бақыты әлдеқашан өз қолынан сусып кеткен еді. Енді ол тек Саматтың бақыты үшін өмір сүріп жүргенін сезді. Сол себепті өзіне: егер бұл қыз Саматты бақытты етсе, мен қарсы болмаймын, деп уәде берді. Алайда өмір тағы да басқа жоспар дайындап қойған еді. Өйткені арада көп өтпей, Саматтың жүрегіне Таңшолпаннан да бұрын кірген басқа бір қыз пайда болады. Ал сол қыздың есімі Мәдина еді. 90-шы жылдардың табалдырығы атталған соң, Қарағанды бұрынғы Қарағанды емес еді. Кеше ғана жабық тұрған дүкендердің алды базарға айналды. Кімнің қолынан не келеді, сонымен ақша тауып жүр. Бірі Түркиядан киім тасиды, бірі көлік сатады, бірі валюта айырбастайды, бірі тәуекел етіп кәсіп бастап кеткен. Ескі заман құлап жатты, жаңа заман әлі толық орнай қойған жоқ. Осындай алмағайып кезеңде ең кез өзгерген адам Самат болды. Шет тілін білетін жастар аз еді. Самат аудармамен айналысты. Шетелдік кәсіпкерлерге жол көрсетті, құжат аударды, келіссөздерге қатысты. Аз уақыттың ішінде табысы студент үшін өте жақсы бола бастады. Зере қуанды, өйткені бала күнгі арманы орындалып келе жатқандай еді. Енді інім ешкімге алақан жаймайды, деп іштей тәубе ететін. Бірақ ақша адамның өміріне жаңа адамдарды бірге ертіп келеді. Солардың бірі Мәдина еді. Мәдина Қарағандыдағы қазақ драма театрында жұмыс істейтін жас актриса болатын. Ұзын қара шаш, мөлдір жанар. Сахнаға шыққанда бүкіл залдың назары соған ауатын. Самат оны алғаш рет спектакльден көрді. Қойылымның мазмұнын толық есінде сақтай алмады. Бірақ Мәдинаның бейнесі санасынан кетпей қойды. Көп ұзамай тағдыр екеуін таныстырды. Театрға шетелден келген қонақтарға аудармашы қажет болып, Саматты шақырған. Жұмыс аяқталған соң Мәдина: рахмет сізге. Қонақтар бізді жақсы түсінді, деп күлімсіреді. Самат алғаш рет қыздың дауысын анық естіді. Даусында бір жұмсақтық бар еді. Сол күннен кейін олар жиі кездесетін болды. Мәдина байлықты ұнататын қыз емес, керісінше өнерді сүйетін. Кейде театрдан кейін екеуі ұзақ серуендейтін. Кейде саябақтағы орындықта отырып, сағаттап әңгімелесетін. Самат оған бизнес туралы емес, өзінің бала кезі туралы айтатын. Жетімдер үй туралы, Зере туралы. Мәдина үнсіз тыңдайтын. Бір күні ғана: сен әпкеңді өте қатты жақсы көреді екенсің, деді. Самат жымиып: ол менің өмірімді сақтап қалған адам. Менің екі өмірім болса, екеуін де оған берер едім. Мәдина осы сөзге таңырқай қарады. Мұндай бауырмалдықты бұрын кездестірмеген. Арада айлар өтті. Самат бұрынғыдан да өзгерді. Үйге кеш келетін болды. Жүзі балбұл жайнайды. Кейде әндетіп жүреді. Зере мұның бәрін байқап жүр, бірақ ештеңе сұрамайды. Інісінің бақытты болғанын ғана қалайды. Бір кеште Самат батылданып: апа, мен саған бір нәрсе айтқым келеді. Зере күлімсіреп: айта ғой. Мен бір қызды жақсы көрем. Зере үндемей қалды. Жүрегі шым ете түсті. Дегенмен жүзінен ештеңе білдірмеді. Есімі кім? Мәдина. Театрда жұмыс істейді. Актриса. Осы бір сөз Зеренің көңілін алай-дүлей етті. Ол еріксіз Талғаттан кейінгі өмірін еске алды. Өнер адамдары. Үнемі елдің ортасында жүреді. Көпшілікпен араласады. Түнгі дайындық, сапар, гастроль, мыңдаған жанкүйер. Зеренің жүрегіне әлде бір күдік ұялады.
Бірақ ол бұл күдікті сыртқа шығармады. Сол түні Зере ұзақ ұйықтай алмады. Терезенің алдында үнсіз отырды. Өзіне қайта-қайта бір сұрақ қоя берді. Егер Самат осы қызға үйленсе, ол менен алыстап кете ме? Жауап іздеген сайын жүрегі ауырлай түсті. Ал дәл сол сәтте қаланың басқа шетінде Мәдина күнделігіне бір ғана сөйлем жазып отырған еді. Саматтың жүрегі өте таза адам екен. Бірақ оның жүрегінде менен бұрын бір әйел өмір сүріп келеді. Ол өз әпкесі Зере. Мәдина ол сөзді жай ғана байқағанын жазды. Бірақ бұл байқау көп ұзамай, тұтас бір әулеттің тағдырын өзгертетін шындыққа айналатынын ол кезде ешкім білген жоқ. Кейде адам өзгеге жамандық жасағысы келмейді. Ол тек өзінікін жоғалтқысы келмейді. Бірақ сол қорқыныштың өзі бір күні ең үлкен қателікке айналады. Зере дәл сондай жолдың басына келіп тұрған еді. Соңғы айларда Самат үйге сирек қонатын болды. Кейде театрдан шығады. Кейде Мәдинаны үйіне дейін шығарып салады. Кейде екеуі Қарағандының тыныш көшелерінде таң атқанша әңгімелесіп жүреді. Зере мұның бәрін сезетін. Самат бұрынғыдай әрбір ойын келіп айтып бермейтін. Бұрын әр қадамын әпкесімен ақылдасатын. Енді өз шешімін өзі қабылдай бастады. Зере алғаш рет жалғыз қалғандай күй кешті. Бір күні Самат үйге ерекше қуанып келді. Апа, мен саған маңызды нәрсе айтайын деп едім. Зере күлімсірегендей болды. Айта ғой? Самат терең дем алды. Мен Мәдинаға үйленгім келеді. Бұл сөзді естігенде Зеренің жүрегі бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Бірақ сырт көзге ештеңе байқалмады. Ол баяу ғана. Ойланып көрдің бе? Иә. Мен оны жақсы көремін. Ол да мені жақсы көреді. Зере үнсіз басын изеді. Бірақ дәл сол сәтте оның ішіндегі бір дүние қирап түсті. Сол түні ол көз ілмеді. Үйдің әр бұрышына қарады. Осы үйде Саматтың алғашқы қадамы жасалған. Осы үйде алғашқы сөзі шыққан. Осы үйде қызуы көтеріліп жатқанда таң атқанша күзеткен. Осы үйде оның күлкісі естілетін. Енді бәрі өзгереді. Самат өз үйін салады, өз отбасын құрады, өз өмірімен кетеді. Ал Зере жалғыз қалады. Бірнеше күннен кейін Мәдина алғаш рет үйге келді. Қарапайым ғана амандасты. Раушан апай оны жылы қарсы алды. Бірақ Зере үнсіз бақылап отырды. Мәдина өзін өте қарапайым ұстайды. Саматқа сөйлегенде көзінен мейірім төгіледі. Оның махаббаты шынайы екені байқалып тұр. Зере мұны көріп отыр. Сондықтан қарсы шығуға ешқандай себеп табамады. Бірақ жүрек ақылға бағынбайды. Кешке қарай Мәдина кеткен соң Самат, апа, қалай екен, деп сұрады. Зере ұзақ үнсіз қалды. Сосын жай ғана, жаман қыз емес, деді. Самат қуанып кетті. Ол әпкесінің келісім бергеніне сеніп қалды. Бірақ Зеренің жан дүниесінде мүлде басқа ой пісіп келе жатқан еді. 2 күннен кейін Зере театрға жалғыз өзі барды. Мәдинаның спектаклін соңына дейін көрді. Қойылым аяқталған соң сыртта күтіп тұрды. Мәдина шыққанда сыпайы ғана, қызым, аздап сөйлессек бола ма? Деді. Екеуі театрдың артындағы саябаққа қарап отырды. Зере алғаш рет Мәдинаның көзіне тіке қарады. Саматты жақсы көресің бе? Иә, өте қатты. Оны ешқашан ренжітпеймін. Зере басын изеді. Сосын ауыр күрсінді. Онда сен бір нәрсені білуің керек. Мәдина үнсіз тыңдап отыр. Самат сырттай мықты көрінеді. Бірақ ол бала күннен өте нәзік жан. Ол менсіз өмір сүре алмайды. Мәдина таңырқап қалды. Зере сөзін жалғастырды. Егер сен оған тұрмысқа шықсаң, оның жүрегін менен жұлып аласың. Ол екіге бөлінеді. Ақырында екеуің де бақытсыз боласыңдар. Бұл сөздерді Зере өте сабырлы айтты. Өтірік айтқан жоқ. Өзінің шындығына өзі сеніп тұрған еді. Сол түні Мәдина ұйықтай алмады. Ал Самат үйлену туралы армандап жүрген. Бірақ дәл сол сәтте
Мәдина өміріндегі ең ауыр шешімді қабылдауға жақын тұрғанын ол әлі білмейтін еді. Кейде адам өз бақыты үшін емес, өзгенің бақыты үшін кетеді. Бірақ сондай қоштасулардың жарасы өмір бойы жазылмайды. Мәдина театрға барғанымен сол күні сахнаға шыға қалмады. Жаттаған мәтіні көз алдынан ұшып кете берді. Зеренің айтқан сөздері құлағынан кетпеді. Самат менсіз өмір сүре алмайды. Оның жүрегін екіге бөлме. Екеуің де бақытсыз боласыңдар. Мәдина өмірінде алғаш рет өз махаббатынан қорқып қалды. Бірнеше күн бойы ол Саматпен кездеспеді. Телефон шалса да көтермеді. Хаттарына жауап бермеді. Самат не болғанын түсінбей дал болды. Күн сайын театрға барады. Қойылым біткенше күтеді. Бірақ Мәдина басқа есіктен шығып кететін. Саматтың мазасы қашты. Ақыры бір күні Мәдина кездесуге келісті. Екеуі бұрынғы орындарына отырды. Самат қуанып келген. Ол бүгін үйлену туралы сөйлесемін деп шешкен. Бірақ Мәдинаның жүзін көргенде жүрегі бірден суып кетті. Оның көздері ісіп кеткен. Түні бойы жылағаны анық көрініп тұр. Не болды? Мәдина төмен қарады. Самат, біз енді кездеспейік. Самат күліп жіберді. Қойшы, әзілің жараспайды. Мәдина басын шайқады. Мен шындап айтып тұрмын. Неге? Себебін сұрама. Біреу бірдеңе айтты ма? Жоқ. Онда не болды? Мәдина ұзақ үнсіз отырды. Өтірік айтқысы келмейді. Бірақ шындықты да айта алмайды. Өйткені Зереге берген уәдесі бар. Ақыры, мен саған лайық емеспін, деді. Самат орнынан атып тұрды. Бұл сенің сөзің емес. Саған біреу әсер етті. Кім? Мәдина көзінен аққан жасты сүртті. Ешкім. Тек кешір мені. Ол орнынан тұрып кетіп қалды. Самат соңынан бармады. Бара алмады. Өйткені дәл сол сәтте оның жүрегінде бір нәрсе үзіліп кеткен еді. Үйге келген соң Самат бірден Зеренің бөлмесіне кірді. Апа, сен Мәдинамен сөйлестің бе? Зере кітап оқып отыр екен. Басын көтеріп жай ғана қарады. Иә. Саматтың өңі өзгеріп кетті. Не айттың? Шынымды айттым. Қандай шындық? Зере кітапты жапты. Сенің өмірің оңай емес екенін. Саған сабырлы әйел керек екенін. Актрисаның өмірі басқа екенін. Самат үнсіз тыңдап тұр. Басқа ештеңе айтпадың ба? Жоқ. Самат ұзақ қарап тұрды. Ол әпкесінің өтірік айтып тұрмағанын сезді. Бірақ бәрібір бір нәрсе жетпей тұрғандай еді. Сол түні Самат алғаш рет өмірінде Зереге ренжіді. Екеуі бір шаңырақтың астында отыр. Бірақ ешқайсысы сөйлемеді. Раушан апай ғана бір түрлі тыныштықты байқап, не болды балалар, деп сұрады. Екеуі де ештеңе, деп жауап берді. Бірақ дәл сол күннен бастап, олардың арасына көзге көрінбейтін қабырға қалана бастады. Бірнеше айдан кейін Мәдина басқа қаладағы театрға ауысып кетті. Самат оны іздеген жоқ. Іздейтіндей күште қалмаған еді. Ол бар уақытын жұмысқа арнады. Ақша табуға, кәсіп бастауға. Тіл білуінің арқасында үлкен келісімдерге араласа бастады. Зере мұны көріп, уақыт бәрін емдейді, деп ойлады. Бірақ ол қатты қателесті. Өйткені уақыт Саматтың жүрегіндегі жараны емдеген жоқ. Тек оны тереңірек көміп тастады. Ал сол жараның үстіне көп ұзамай тағы бір әйел келіп басатынын. Оның есімі Ақбота болатынын. Ешқайсысы әлі білмейтін еді. Қарағанды жаңа заманның қарқынымен өзгеріп жатқан. Базарлар ашылды. Жеке кәсіпкерлер көбейді. Кеше ғана мемлекеттік мекемеде істеген адамдар бүгін сауда жасап жүр. Самат та осы өзгерістің ортасында болатын. Күндіз аудармашы, кешке кәсіпкерлердің келіссөздеріне қатысады. Түнде жаңа жобалар ойластырады. Жасы 25-тен енді асқан жігіттің болашағы жарқын еді. Бірақ жүрегінің бір бұрышында Мәдинаға деген сезім сол күйі өшпеген. Зере мұны жақсы сезетін. Самат Мәдинаның атын атамаса да,
Кейде кешкісін театрдың маңына барып келетін. Кейде қолына билет ұстап отыратын. Кейде ұзақ үнсіз қалатын. Зере бір күні ғана: «Әлі ұмыта алмадың ба?» деп сұрады. Самат жауап бермеді. Тек терезеге қарап қалды. Сол үнсіздік бәрін айтып тұрды. Осы кезде Раушан апай тағы да әңгімені бастады. «Балам, енді үйленетін уақыт болды». Самат күліп қойды. «Әлі ерте». «Ерте емес, үйде келіннің күлкісі естілетін кез келді». Самат әңгімені басқа жаққа бұрып жіберді. Бірақ Зере ойланып қалды. Ол бір шешімге келген еді. Егер Самат тезірек шаңырақ көтерсе, Мәдинина да оның өмірінен бір жола кетеді. Сонда бәрі орнына келеді деп сенді. Көп ұзамай Зере Таңшолпанды қайта шақырды. Сылтауы қарапайым: Раушан апайдың туған күні. Таңшолпан дастарқан дайындауға көмектесті. Шайды өзі құйды. Үлкендердің әңгімесін бөлген жоқ. Саматқа да ерекше көңіл бөлмеді. Осы қарапайымдылығы Зеренің көңілінен шықты. Кеш соңында Раушан апай Зереге сыбырлап: «Осындай қыз келін болса, үйіміздің берекесі артады» деді. Зере үнсіз басын изеді. Келесі апталарда Таңшолпан үйге жиі келетін болды. Бірде Раушан апай ауырып қалса, дәрі әкеледі. Бірде үйдің шаруасына көмектеседі. Бірде жай ғана хал сұрап келеді. Самат оған құрметпен қарайтын. Бірақ жүрегіндегі сезім Мәдинаға деген сезімде емес еді. Ол мұны өзі де түсінетін. Бір күні кешке Зере Саматты оңаша шақырды. «Саған бір нәрсе айтайын». «Айта бер». «Мәдина, өткен өмірің, ал болашағында ойлайтын уақыт келді». Самат үнсіз тыңдап отырды. «Таңшолпан сені сыйлайды, саған адал болады. Отбасы құруға сондай қыз керек». Самат ауыр күрсінді. «Апа, адам ақылмен емес, жүрекпен сүйеді». Зере жай ғана жауап берді. «Бірақ отбасы тек махаббаттен тұрмайды. Оған сабыр, жауапкершілік, сенім керек». Бұл сөздер Саматтың көкейінде қалып қойды. Арада бірнеше ай өтті. Самат Мәдинамен сирек кездесетін болды, ал Таңшолпанмен жиі сөйлесе бастады. Ол қыздың мейірімділігіне, сабырлы мінезіне біртіндеп үйреніп кетті. Бұл махаббат емес еді, бірақ үлкен құрмет болатын. Бір күні кешке Самат Таңшолпанды үйіне шығарып салды. Қоштасар сәтте Таңшолпан жай ғана: «Мен сенен ештеңе талап етпеймін. Тек жаның тыныш болса екен деймін», деді. Самат ұзақ қарап тұрды. Өмірінде алғаш рет жүрегі мен ақылы екі жаққа тартты. Ал сол түні қаланың басқа шетінде Мәдина театр сахнасында басты рөлді ойнап тұрды. Залду қол шапалақтап жатқанымен, оның көзі көрермендердің арасынан бір ғана адамды іздеді. Саматты. Бірақ ол бұл жолы келген жоқ. Мәдина сол сәтте бәрін түсінді. Самат одан алыстап бара жатқан еді. Ал бұл алыстаудың артында бір ғана адамның шешімі тұрғанын ол анық сезді. Ол адам Зере болатын. Осылайша үш адамның тағдыры бір-бірімен мықтап байланысып қалды. Бірақ олардың ешқайсысы алда өзін байлық, сатқындық және орны толмас қайғы күтіп тұрғанын әлі білмейтін еді. Кейде адам тағдырдың өзіне дайындап қойған жолымен емес, жүрегіндегі жарадан қашып жүріп, басқа жолға түседі. Самат үшін де солай болды. Мәдинадан айырылғаннан кейін ол махаббат туралы ойламауға тырысты. Бар күшін жұмысқа салды. 1992 жыл. Кеңес одағының ізі бір жола өше бастаған кез. Қарағандыдағы зауыттардың көбі тоқтап қалды. Айлап жала қалмай жүрген адамдар көбейді. Біреулер базарда темекі сатты. Біреулер үйіндегі жиһазын сатып күн көрді. Ал Самат дәл сол кезеңде шетелдік кәсіпкерлермен жұмысын тоқтатпады. Орысша, қазақша, ағылшынша еркін сөйлейтін жігітке сұраныс күн сайын артып бара жатты. Басында ол тек аудармашы болды. Кейін келісімшарттарды өзі дайындай бастады. Одан кейін серіктестік құрды. Аз уақыттың ішінде алғашқы үлкен табысын тапты. Зере де қарап отырған жоқ. Бір кездері шағын ғана бөлірмеде шаш қиған қыз енді өзінің алғашқы жеке салонын ашты. Ескі ғимаратты жалға алды. Қабырғасын жөндеді, айнасын жаңартты.
Жаңадан 2 қызды жұмысқа алды. Адамдар ағылып келе бастады. Зеренің салонына жазылу үшін кезек күту керек екен. Бағасы қымбат болса да, бәрі соған барады. Қалада осындай әңгіме тарады. Арада 2 жыл өтпей, жатып екінші салон ашылды. Сосын үшіншісі. Зере бала күнгі антын орындап келе жатқан еді. Енді ешкім оған жоқшылық көрсете алмайтын. Бір күні Самат кешкі ас үстінде: «Апа, мен саған бір жаңалық айтайын» деді. «Айта ғой. Мен Таңшолпанға үйленемін». Раушан апайдың жүзі бал-бұл жайнап кетті. «Шүкір, осы күнді де көрдік». Зере де күлімсіреген болды. Бірақ Саматтың жанарына қарағанда, ол жерде бұрынғы отты көрмеді. Бұл шешім жүректен емес. Ю ақылдан туғанын бірден сезді. Үйлену тойы қарапайым өтті. Таңшолпан ақ көйлекпен ерекше сұлу көрінді. Самат та күлімдеп жүрді. Бірақ оны көптен бері танитын адамдар оның күлкісі көзіне жетпейтінін байқап қойды. Той үстінде бір сәт Саматтың назары есікке ауды. Біреуді күткендей болды. Бірақ күткен адам келген жоқ. Мәдина келмеді. Ол қаладан үнсіз кетіп қалған еді. Алғашқы жылдары бәрі жақсы болды. Таңшолпан сабырлы келін еді. Раушан апайға құрмет көрсетті. Зеремен де сыйласып тұрды. Көп ұзамай дүниеге ұл келді. Балаға Ильяс деген ат қойылды. Самат ұлын қолына алған кезде көзіне жас келді. Әке болған қандай бақыт деді. Зере де немересін құшағына басып, өмірдің жаңа парағы ашылғандай қуанды. Ол бәрі орнына келгендей сенді. Бірақ адам жүрегіндегі бос орынды ешкім күшпен толтыра алмайды. Бір күні Самат шетелдік қонақтарды театрға ертіп барды. Сахнаға шыққан актрисаны көргенде дүние тоқтап қалғандай болды. Бұл Мәдина еді. Жылдар өтсе де өзгермепті. Көзқарасы сол қалпы, дауысы сол қалпы. Спектакль аяқталған соң екеуі алғаш рет үнсіз жүздесті. «Қалың қалай, Самат?» «Жақсы. Сен ше?» «Мен де». Бар болғаны 2 ауыз сөз. Бірақ сол 2 сөздің астында айтылмай қалған тұтас бір өмір жатты. Осы кездесуден кейін Самат мазасызданып кетті. Үйіне кеш қайтатын болды. Таңшолпан оның өзгергенін бірден сезді. Бірақ үнсіз бақылап жүрді. Ал Зере, ол да бәрін байқап отырды. Жүрегі тағы бір қауіптің жақындап келе жатқанын сезді. Бірақ бұл жолы қауіп Мәдинадан да үлкен еді. Өйткені дәл сол күндері Саматтың компаниясына жаңа хатшы жұмысқа тұрған болатын. Ауылдан келген қарапайым ғана қыз. Есімі Ақбота еді. Самат ол қыздың өмірін ғана емес, өз тағдырында түбегейлі өзгертетінін әлі білмейтін. Жылдар зулап өте шықты. Қарағанды енді бұрынғы шахтерлер қаласы ғана емес еді. Жаңа байлар пайда болды. Үлкен кеңселер, қымбат көліктер, зәулім үйлер. Самат сол адамдардың қатарына қосылды. Оның компаниясы шетелдік серіктестермен жұмыс істейтін. Ақша бұрынғыдай саналып емес, қап-қап болып келетін заман туған. Зере де аз жетістікке жеткен жоқ. Қалада 4 бірдей сұлулық салоны жұмыс істеп тұрды. Кейін косметология орталығын ашты. Теледидарға сұхбат берді. Газеттер оның суретін шығара бастады. Қарағандының табысты кәсіпкер әйелі. Осылай атайтын. Бірақ Зере үшін барлық атақтың құны бір-ақ адам еді. Самат. Саматтың үйінде бәрі сырттай мінсіз көрінетін. Таңшолпан, ұлы Ильяс, үлкен үй, жаңа көлік. Бірақ сол үйдің ішінде жылу азая бастаған. Самат таңертең ерте кетеді. Түн ортасында келеді. Кейде мүлде қонбайтын болды. Таңшолпан үндемей күтетін. Бір күні ғана: «Басқа біреу бар ма?» деп сұрады. Самат бірден жауап бере алмады. Ұзақ үнсіз отырды. Сол үнсіздік бәрін айтып тұрды. Бірақ Саматтың өміріне кірген әйел Мәдина емес еді. Ол Ақбота болатын. Ақбота ауылдан келген қарапайым қыз. Компанияға хатшы болып орналасқан. Қымбат әшекей тақпайды, қымбат көйлек кимейді. Бірақ әр келген адамды күлімдеп қарсы алады. Самат алғашында оған мән берген жоқ.
Бір күні іссапардан қайтып келе жатқанда Ақбота: «Самат аға, шаршаған шығарсыз, тамақ іштіңіз бе?» деп қана сұрады. Осы қарапайым қамқорлық оның жүрегіндегі бос орынды қозғалтты. Күндер өте берді. Ақбота Саматтың сырласына айналды. Самат алғаш рет біреуге бала күнін айтып берді. Жетімдер үйін, Зерені, Талғатты, Мәдинаны, Таңшолпанды. Ақбота үнсіз тыңдайтын, соттамайтын, ақыл үйретпейтін, тек тыңдайтын. Саматқа дәл осы жетіспейтін. Бір күні Таңшолпан Саматтың қалтасынан бөгде әйелдің орамалын тауып алды. Үйде үлкен жанжал шықты. «Ол кім?» Самат үнсіз қалды. «Жауап бер!» Ақбота. Осы бір сөз отбасын күл талқан етті. Таңшолпан көз жасын тыя алмай: «Мен сені Мәдина үшін емес, мені ешқашан сүймегенің үшін кешіре алмаймын», деп баласын ертіп төркініне кетіп қалды. Бірнеше айдан кейін ажырасу рәсімі аяқталды. Ильяс анасымен қалды. Самат тағы да жалғыз еді. Жалғыз қалған Самат көп ұзамай Ақботамен бірге тұра бастады. Ақбота жүкті болды. Бұл жаңалықты естіген Самат бұрын соңды болмағандай қуанды. Бұл жолы бәрі басқаша болады. «Мен бұл отбасымды сақтаймын», деп сенді. Бірақ дәл осы қуаныш Зеренің жүрегіне найзадай қадалды. «Жоқ, бұл қыз саған лайық емес. Ол сенің байлығына қызығып жүр». Самат алғаш рет әпкесіне дауыс көтерді. «Жетеді апа. Мен баламын ба әлі? Әлде өмір бойы менің орныма сен шешесің бе?» Зере үнсіз қатып қалды. Самат мұндай сөзді бұрын ешқашан айтпаған. Сол күннен кейін олардың арасы суи бастады. Бірақ ең үлкен соққы әлі алда еді. Самат жаңа үй сатып алмақ болды. Компания акцияларын рәсімдемек болды. Сол кезде заңгер оған күтпеген құжаттарды көрсетті. Компаниядағы негізгі үлес, бірнеше ғимарат, 2 салон, тіпті жаңа салынып жатқан үйдің жер телімі де Зеренің атына рәсімделген еді. Самат сенбей қайта-қайта құжаттарды қарады. «Бұл қалай?» Заңгер ауыр күрсінді. «Өз қолыңызбен сенім хат бергенсіз. Көп жыл бұрын барлық құжатты әпкеңіз жүргізген». Саматтың қолындағы қағаздар жерге сусып түсті. Сол сәтте ол өмірінде алғаш рет өзін алданған адамдай сезінді. Ал дәл сол күні кешке Самат пен Зеренің арасында өмір бойы жазылмайтын, жара қалдыратын соңғы әңгіме басталмақ еді. Бұл әңгімеден кейін екеуі бір-біріне бөтен адам болып кететін. Кейде адамның өмірін бөтен адам емес, ең жақсы көретін адам өзгертеді. Ал кейде сол ең жақсы көретін адам жүрегіне ең керең жара салады. Самат қолындағы құжаттарды қыса ұстап, Зеренің үйіне келді. Есікті Зеренің өзі ашты. Інісінің түрін көрген бойда бір сұмдық болғанын сезді. «Не болды, Самат?» Самат үндеместен құжаттарды үстелге лақтырып жіберді. «Мынау не?» Зере қағаздарға бір қарады. Жауап бермеді. «Сұрап тұрмын. Мынау не?» Зере ауыр күрсінді. «Мен бәрін сен үшін істедім. Ертең біреу алдап кетпесін дедім. Бизнесімді сақтап қалғым келді». Самат ащы күлді. «Мен үшін бе? Әлде өзің үшін бе? Сен маған сенбедің. Өмір бойы мені бала көрдің. Менің өмірімді де, байлығымды да, тіпті кімді сүйетінімді де сен шештің». Бұл сөздер Зеренің жүрегіне қанжардай қадалды. «Самат, мен сені жоғалтудан қорықтым». Саматтың даусы дірілдеп шықты. «Сен мені бүгін жоғалттың». Ол артына қарамастан есікті тарс жауып шығып кетті. Бұл олардың соңғы үлкен әңгімесі болды. Арада жылдар өтті. Самат Ақботамен бірге жаңа өмір бастады. Ақбота қыз бала дүниеге әкелді. Самат алғаш рет өзін шын мәнінде бақытты сезінді. Бірақ бұл бақыт ұзаққа созылмады. Ауыр дерт оны ерте еңсертті. Қанша емдергенімен
денсаулығы күннен күнге сыр бере бастады. Ал Зере ғалымжанға тұрмысқа шықты. Кәсіптері бірігіп үлкен компанияға айналды. Кейін олар шетелге қоныс аударды. Зәулім үй, қымбат көлік, миллиондаған ақша. Бірақ кешкісін үлкен үйдің терезесіне қашарап отырғанда, оның есіне бір ғана адам түсетін. Самат. Раушан апай өмірден өтті. Таңшолпан басқа қалаға көшіп кетті. Ильяс ержетіп өз алдына отбасы құрды. Уақыт бәрін жан-жаққа шашыратып жіберді. 70-тен асқан шағында Зере туған Қарағандыға қайта келді. Қала өзгеріпті. Жаңа көшелер, жаңа үйлер. Бірақ ескі естеліктер ғана өзгермеген. Ол баяғы балалар үйінің орнына барды. Ескі үй жоқ. Орнында жаңа ғимарат тұр. Сосын Раушан апай тұрған көшеге бұрылды. Үй де жоқ. Тек ескі алма ағашы ғана қалыпты. Зере ағаштың түбіне отырып қалды. Көзінен жас тоқтар емес. Әке, апа, мен шаршадым, деп сыбырлады. Сол күні ол Саматтың үйіне де барды. Қақпаның алдында ұзақ тұрды, бірақ ішке кірмеді. Көршіден ғана сұрады. Самат үйде ме? Көрші әйел үнсіз төмен қарады. Сіз естімедіңіз бе? Самат 3 жыл бұрын өмірден өтті. Зеренің аяғының асты босап кеткендей болды. Қалай? Аурудан. Соңғы күндер сізді көп еске алатын. Әпкем бір күні келеді деп айтатын. Зере сол жерде отырып қалды. Жылауға да шамасы келмеді. Тек аспанға қарап қатып қалды. Өйткені ол кешігіп қалған еді. Өте кеш. Бір аптадан кейін Зере ауруханаға түсті. Дәрігерлер қолдан келгеннің бәрін жасады. Бірақ оның жаны әлде қашан шаршаған болатын. Соңғы сәтінде қолында кішкентай ғана сурет болды. Ескі, сарғайып кеткен сурет. Онда жетімдер үйінің алдында тұрған 2 бала бейнеленген. Бірі Зере, бірі Самат. Зере суретті кеудесіне басты. Ерні әрең қимылдады. Самат, кешір мені. Осы сөзден кейін көзін мәңгілікке жұмды. Зеренің артында қымбат үйлер қалды. Компаниялар қалды. Миллиондаған байлық қалды. Бірақ сол байлықтың еш қайсысы бір кезде жетімдер үйінде кішкентай Саматтың алақанын ұстап тұрып берген антын қайтара алмады. Өмір бойы ол інісін ешкімге бергісі келмеді. Сол махаббаттың өзі. Ақырында екеуін де жалғыз қалдырды. Құрметті тыңдарман, егер осы оқиғаны басынан аяғына дейін тыңдап шықсаңыз, пікірге міндетті түрде плюс белгісін қалдырып кетіңіз. Сол арқылы оқиғаны соңына дейін тыңдаған жандарды көрейік. Енді сізге бірнеше сұрақ. Сіз бұл оқиғаны қай қаладан тыңдап отырсыз? Дәл қазір сағат неше болды? Уақытыңызды да жаза кетіңіз. Егер сіз Зеренің орнында болсаңыз, дәл осындай таңдау жасар ма едіңіз? Әлде Саматтың өз өмірімен өмір сүруіне мүмкіндік берер ме едіңіз? Пікіріңізді міндетті түрде жазыңыз. Егер осындай әсерлі, өмірден алынған оқиғаларды жақсы көрсеңіз, бейнеге лайк басып, арнаға міндетті түрде жазылыңыз. Ал қоңырау белгішесін қосуды ұмытпаңыз. Сонда келесі жаңа әрі қызықты хикаяларды бірінші болып тыңдайтын боласыз. Қолдауларыңыз біз үшін өте маңызды.